Күнігеше елордамыздағы Астана опера театрында Қазақтың күміс көмей әншісі, Кеңестер одағының халық әртісі, аты аңызға айналған Бибігүл Ахметқызы Төлегенованың мерейтойына байланысты бенефис болып өтті. Гала-концертте орындалған қазақ және шетелдік композиторлардың туындыларынан ариялар, халық әндері мен романстар көрермен қауымның ерекше ыстық ықыласына бөленді. Ал бүгін біз осы мерекелік кештің себепкері болған халқымыздың сүйікті әншісі Бибігүл Ахметқызын қонаққа шақырдық. Бибігүл апай, студиямызға қош келдіңіз. Осы өткен бенефисті өзіңіз ашып бердіңіз. Сонда қандай әндер шырқадыңыз? Қазір енді мен көбіне қалғандарын айтам сүйсініп. Опералардан енді нау Лысенконың Наталка Полтавкасынан бір ән айттым. Содан кейін Ғазиза Жұбанованың Еңлік Кебек операсын өте-өте жақсы көрем. Соны енді айтпауға ол кісінің аруағы бір маған риза болсын деп соны қолымнан келсе де келмесе соны айтып шықтым. Қалғандары енді өзіміздің қалғандары. Баяғы Гакку. Гаккуды айтқаным ол біздің операмыз сол Гаккуден басталды ғой. Ең бірінші біздің пионеріміз Күләш апай Байсейтова. Сол кісі 34-ші жыл осы Қыз Жібекте Гаккуды айтып сұры халық артын алған. Сондықтан мен ойладым енді осы әнімен бастаған дұрыс болатын шығар деп. Сонымен енді сол бір 5-6-7 ән айттым. Білмеймін енді халық ұнаса, егер де халық қанып, халықтың құлағын құрышқанса, сонда менен бақыт адам жоқ. Жалпы кез келген әртістің сүйіп орындайтын ролі, кез келген әншінің сүйіп орындайтын әні бар шығар. Мына сіздің репертуарыңызда халық әндерінің ішінде сүйіп орындайтын әніңіз бар ма? Енді ол әрине қазақтың халық әні Гауһар тас. Ол Латиф Хамидидің әні Бұлбұл. Баймұхамедтің сөзіне жазылған. Енді бұл-бұлды әрине қазір мен жасыма қарады көп айта алмаймын. Енді Гауһар тасты қолымнан келгенше айтып жүрмін әлігінге дейін. Мына сіздің даусыңыз лирикалық колоратуралық сопрано. Осындай дауыстар қазір жалпы қазақ әншілерінің арасында қаншалықты сирек кездеседі? Бар енді. Көбіне енді әншілердің көбі сопрано дейді ғой, ішін просто мына жай дауыс. А мынау колоратура, лирика, колоратура, драма, драм сопрано дейді. Олар енді былай кішкене бөлінеді ғой. Оның ішінде сирегірек кездесетін колоратура сопраносы. Анау техникасы бай, диапазоны кең, сондай дауыс. Лирикалығы одан да сирек дейсіз ғой? Жоқ, лирика бәлкім одан да сирек. Шынды айтсам сирек. Екеуін мынау колоратура мен лириканы қосу өте қиын. Мынау лирика мен айтқан лирикалық айтты дауысы кішкене жұмсағырақ болады. Сондықтан да шығар менің кішкене қалған дерін айтқанда, романстар айтқанда дауысым сондай жұмсақ болады. Жоғарғы ноталарды айтқанда сол мынау техника мен сол ойнатып жібереміз. Бибігүл апай, мына қазір қазақ өнеріне классикалық опера әншілеріне деген бағаңыз қандай? Өте биік, өте биік. Просто аузымды толтырып мақтануымызға болады. Мен осы кеше бенефисімде шыққан біреуінің барлығы менің конкурсымның лауреаттары. Және просто лауреат емес, гран-при алған лауреаттар. Анау кім Каримова Альфия. Ол Башқұртстаннан келген, қазір біздің театрда жұмыс істейді. Содан кейін Азамат Жылтыркөзов, өзіміздің керемет әншіміз, бас-баритон керемет дауысы, сондай әдемі, оның да сирек кездесетін дауысы, тембр қандай әдемі, прямо мақпал сияқты. Енді оның ішінде әрине Сүндет Байғожин мен біздің айналайын тенорымыз кім аттарын тұғам, уже есім күші шақ болып көтті. Енді сіз өзіңіз сонау 80 жылдардан бері ұстаздық етіп келесіз. Одан бері қаншама шәкірт дайындағансыз? Шәкірттерім өте көп. Екі шәкірті менің осында қазір Астана операда істейді, ол Низамуддинова.
содан кейін Гүлжанат Сапақова деген жуан дауысты қызым бар. Қалғандары бәрі менің қыздар не екені өздерінің сол еліне патриот болып еліне кетеді. Бір қызым бар Атырауда жұмыс істейді, Маржан Тұриханова деген, оның керемет, вот оның лирикалық колоратура дауысы. Егер де ол сол дауысын мен сияқты былай дайындалып жүрсе, ол мен сияқты әнші болар екен деп ойлаймын. Бірақ та бес баласы бар, семьясы бар, үйі бар, күйі бар, шыға алмай қалды. Сондықтан сол өзінің Атырауда колледжінде сабақ береді, сөз Атырауда оркестрде жұмыс істейді. Құдайға шүкір, ол да өзінің сол бұлбұлды қазір соғызым жақсы айтып жүр. Ал енді мына Қызылордадан алсақ, Қарагөз Дәулетова деген қызым бар, ол уже Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, ең бірінші шәкіртім. Қазір ол да шәкірттер тәрбиелеп, осында оның шәкірттері қазір уже мына соңғы конкурсты жүлде алып жатыр. Содан кейін ең соңғы шәкіртім Самал Байсейітова, ол керемет дауыс, опералық дауысы. Просто мен театрдағы дирижерлармен де келісіп едім, театрға алсын деп. Жоқ апа, мен еліме барып, елімнің мәдениетін көтерем, еліме өзімнің дауысын көрсетем деп еліне кетіп қалып, сол жерде колледж сабақ береді, және де сол жердегі оркестрмен сол басқа республикаларға өзінің сол концертімен жүреді. Сол Павлодарда, Петропавлда, Қарағандыда қыздарым көп, Алматыда бар. Менің енді ең сүйікті шәкіртім ол Толқын Забирова. Оның ерекшілігі, ол өзі камералық әнші болғанмен, ол өзі мынау қазіргі современный музыка мен классиканы қосып, современный аранжировкада классикалық шығармаларды айтады. Ол енді тоже сирек кездесетін, жаңа-жаңа басталып жатқан дүние. Сондықтан мен мақтанатын шәкірттерім, Құдайға мың шүкір, бар шәкірттеріммен бірге өзім де сахнаға шығып ән айтам. Сол мен үшін үлкен мақтаныш, өте қуаныш. Осы енді ұстаздық демекші, ұстаз болу қиын ба, жоқ әлде сахнаға шығып ән айтқан қиын ба? Ой, әрине ұстаз болу қиын. Ұстаз болғанда сахнаға шыққанда өзің үшін ғана жауап бересің. А шәкірт болғанда оны әуелі үйде класта отырып қанша онымен жұмыс істейсің. Содан кейін ол сахнаға шығып сен жарты жұмысыңды ән жақта қалдырғаннан кейін жүрегің ауырады. Ойпырмай, мына жерден бүйректен сирақ шығармас екен бұғыз деп сөйтіп отырасың. Әрине ұстаз болу өте қиын. Мен 25 жыл консерваторияда ұстаз болдым. Енді ұстаздығым менің ойлайым өзімнің енді орындаушылығымнан қиынырақ болған болар десем де болады. Осы өнер саласында ұстаздық етіп жүрген жаңа мұғалімдердің жағдайы қандай? Мүмкін оларға тағы да бір көмек қолдау керек шығар. Енді кім білсін, мен қазір енді ол жерде ұстаздықтан кеткеніме 7-8 жылдай болды. Қазір енді өзім орысша айтқанда свободный художникпін. Осындай концерттерге шығып жүремін. Ешбір ешкім жауап керісігім жоқ, ешкім жауап беретін, ешкім үшін. Сондықтан мен тек өзім үшін ғана жауап беремін. Ал енді кім білсін мұғалімдер қазір қандай екен. Қазір көбі жастар ғой. Мен енді көбін білмеймін. Кейбір мен олардың ішінде тек білетінім Ғафиз Есімов, керемет жақсы ұстаз. Ал оның ішінде біздің кім Абилов деген профессорымыз бар. Ол жақсы. Міне соңғы конкурста кімнің баласы келіп ән айтты, Ұлан Кенжебеков, керемет жақсы баласы жүлде алып кетті. Содан кейін кімнің Абиловтың баласы алып кетті. Мен ойлаймын, қазіргі мұғалімдер әсіресе осы жігіттерді тәрбиелейтін мұғалімдер жақсы. Мына жерде де Астанада да жақсы мұғалімдер көп. Енді мен олармен қазір көп былай қарым қатынасым жоқ, сондықтан көп біле бермеймін. Бірақ та көбінеден ризамын. Шығарған шәкірттері осы сахнаға шық, конкурске қатысқанда ол енді шәкірттің көрсеткенімен шығады ғой. Қалай шәкірт тәрбиелейді, солай шығады. Соған қарағанда ұстаздар жаман емес. Қазір мінекей кімде сабақ беріп жатыр, онда зав кафедра болды, біздің Жылтыр Көзов. Сол енді кім білсін, бәлкім енді біраздан кейін театрға қайта кетіп қалам, сізге жас қой енді, жаның ашиды, жастар кішкене айты қараса болады деп. Өйткені сахнаға шығу деген ол өзі қазіргі өзімнің ойым жас кезінде шығу керек екен ғой. Кейін уже жасың келгенде ең бір соңғы
қай жылы 94-93 жылы мен неге травиатадан бір үзінді болып, содан мен шығып айтқанда, кейін Алматы кешіне газет шығып, со жерге маған сөрет түсіргенде, о, шошып кеттім өзімнен, мен ойбай, ойбай, мен сахнадан кетуім керек екен. Мынау құр дауыстың өзі некен. Чехоткадан өліп жатқан виолеттаның түрін қараңыз, мен айттым, бейді өзі семсеміз деп, сонымен 95 жылы со пенсияға кетіп қалдым. Бибігүл апай, мына сізді халық көбінесе сахнадан таниды, болмаса мына түскен киноларыңыздан таниды. Ал өмірдегі Бибігүл апай қандай? Өзіңізге қандай баға берер едіңіз? Мен өте қарапайыммын. Мені даже кегізді көрген адамдар таң қалады. Ой, апай, сіз енді басқа екенсіз. Мен енді әртіс болған деген таңертең кешке дейін бет аузымды бедеп бүйтіп отырады дейсіз ба? Мен шашымды тарап түсіремін, содан кейін ешбір макияж жасамаймын, бір халат киіп жүремін. Содан кейін мына постоянно киімдер киіп жүргеннен жүйрігін шаршайды ғой адам. Сахнаға да шығасың, елдің алдына шыққанда да енді жөнді киінбесең ұят болады, үлкен кісімін деп қалай болса солай шығуға болмайды ғой. А үйде кішкене былай өзіңді босатып, божыңды жіберіп дегендей қазақша жүргенде кейбір бір рет мен осы бір командир кетіп бара жатып асығып, неден біреуге құттықтау керек болды. Сау, білмеймін, тұсау кесер ме, бірдеме үшін какой-то той болды. Соған жыларманда, оба, апа, батаңызды бермесеңіз болмайды, менің балам жол болмайды, мен ой, не, қойшы кішкентай болады. Содан кейін ойладым, мен жарайды, деп содан запись жасадым. Ал енді таңертең келді, әдігі түсіретін оператор, мен өзім сыпайы жұлдызымды киіп отырым, жазып. Екінші күн мен асығыспын айналайын, өйткені ертең кешке кетем, маған керек, оны мен Семейге жеткізуім керек. Жарайды деп таңертең келді де, как раз үйде уборка болып жатыр, домработница екеуміз жұмыс істеп жатырса, бір кезде келіп, а где Бибігүл Төлегенова? Мен айттым, иә, Төлеген, а деп есім шығып кетті. Вы вчера были совсем другая. Танымай қалды. Мен айттым, мен кеше бола народный артистка Советского Союза, герой соц труда. Қазір мен Бибігүл апамын, Бибігүл әжемін, мен айттым, мен бабушка, прабабушка. Не қыл дейсің маған, мен айттым, я сейчас бабушка. Шошқ, вы совсем другая. Әйтке кемісімді халат, алдында жақпыш, шашым төмен, прическым жоқ, макияж жоқ. Көздіріппен жүріп шыққанда, маған Бибігүл Төлегенова керек, мен айттым. Әкші мен өмірде өте қарапаймын. Мені ел біледі, далада да мен көп жасырым ба, елдің арасында жүргенде де өте қарапаймын жүрем. Мұна енді артыңыздан құдайға шүкір өте көп жастар келе жатыр. Сіздің жүзіңізді басып. Осындай сіз секілді дәрежеге жету үшін қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Не істеу керек? Тек қана еңбек. Тек қана еңбек. Еңбексіз ештеме болмайды. Болдым деген күні ол біттің деген сөз. Кейбіреулер болады, өзіміздің енді бұл әнің кішкен қазақшылығымыз бар. Әлгі қазақ неге байыт дейді, ана жерде неге қуанат дейді, ана жерде малы шөп жеп семіріп жатса, мына жерде егіні өсіп жатса, содан басқа ештеңе керек. Кешке оның сояды да бес барғы жайды, соған қуанат дейді сол сияқты. Егер де болдым, маған керегі жоқ, басқа жұмыс істеймін десе бітті. Міне, мен биыл 85-ге келдім, соның өзінде де күнде дауысымды жөндеймін. Міне, енді бүгін жөндеуге уақыт болған жоқ, өйткені мұнда келу керек, бұтанда бардым, мұнда бардым. Бірақ та күнде мен сағат 11-ден 11:30-нан бастап, сағат 1-мен сағат 1-ге дейін мен обязательно осы дауысыммен шұғылданамын. Дауысымды жөндейім, распевка жасайым, дыханым, бәрін қарайым, содан кейін ноталарым, қандай ноталарымда, қандай жетіспеген жерлер болған екен, соны қайта қарайым, сөздерін қайта жаттайым. Енді адамның елдің алдына шыққаннан кейін енді ұят қой, қалай болса сол үшін. Сондықтан өзімді-өзім, сол формымды ұстау үшін, әрине мен әлі күнге дейін жұмыс істеймін. Жұмыс істемесем, онда ештеме болмайды, просто апай болып отыруға болады сіздердің араларыңызда. Бибігүл апай, бірақ мен отырғым келмейді. Дұрыс қой, әрине. Сізбен әңгімені сағаттап жүргізуге болады, бірақ өкініш көрі біздің бағдарламамыздың уақыты таяқ болды. Сізге осы студиямызға келіп, өзіңіздің ақыл кеңесіңізді беріп, тікелей эфирға шыққаныңызға алғысымызды білдіреміз. Ұзақ ғұмыр берсін жаратқан ием өзіңізге, аман болыңыз. Құрметті көрермен қауым, естеріңізге сала кетейін. Бүгін біздің қонағымыз қазақтың бұлбұлы, күміс көмей әншісі, атаңызға айналған Кеңестер одағының халық әртісі Бибігүл Ахметқызы Төлегенова.